Салафиттық, уақаптық діни ағымға тыйым салыну керек. Президентке зиялылар хат жіберді. Қоғамға діни секталардың кірмеуін қадағалау керек дейді. Бірқатар зиялы қауым қарқынды түрде дамып жатқан діни радикалды бағыттарға қарсы. Мемлекеттің гүлденіп жатқан сәтінде қоғамға кез келген салафиттердің, гүленшілердің, сүлейменшілердің, құраниттердің, софылардың сондай-ақ өзге де діни секта өкілдерінің кіріп кетпеуін қадағалау керек дейді олар. Бүгінде қоғам дертіне айналған теріс діни ағымдар ислам діні атына кір келтіріп отырған бас айтып, ел ағалары президенттің атына хат жолдады. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев мырзаға, Қазақстан Республикасының парламенті сенатының төрағасы Әшімбаев мырзаға, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің төрағасы Қошанов мырзаға, Қазақстан Республикасының бас прокуроры Асылов мырзаға, Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасы Сағынбаев мырзаға ашық хат. Елімізде діни радикалдық бағыттар күш алып келеді. Соңғы кездері тіпті қарқынды түрде дамуда. Оған дәлел ұлттық құндылықтарымыз, ұлттық ерекшеліктерімізге айрықша шабуыл жасалып жатқаны. Бұдан былай мемлекет тарапынан нақты шаралар қолға алынбаса, мүлде кеш болатыны сөзсіз. Оның үстіне Өзбекстан мен Қырғызстан салафиттік уахабиттік жат идеологияға тыйым салуды қолға алды. Өзбекстан тіпті заң шығарып үлгірді. Егер біздің елімізде де мемлекет нақты заң қабылдамаса, көрші елдердегі теріс діни ағым өкілдері Қазақстанға қарай ағылады. Сондықтан мемлекет тарапынан заң қабылдау жөнінде шешім шыққаны көпшілік тарапынан қолдау тауып жатыр. Осы күндері туыстар, жастар тіпті бір отбасы мүшелері дін мәселесімен бір-бірімен араздасып, бір дастархан басына отыра алмайтын жағдайға жетті. Бұл ұлтты бөлшектеу салдары ұлттық қауіпсіздікке де орасан зор нұқсан келтірмек. Мемлекеттік қызметтің кез келген түрінде салафиттердің, гүленшілердің, сүлейменшілердің, құраниттердің, софылардың сондай-ақ өзге де діни секта өкілдерінің кіріп кетпеуін билік қатаң қадағалауы тиіс. Теріс діни ағымдар ислам діні атына кір келтіріп отырғанын баса айтуымыз керек делінген хатта. Құрметті достар, еліміздегі зиялы қауымның бастамасын қолдайсыздар ма?